Облыстық филармияның 50-ші мерейтойлық концерттік маусымның шымылдығы ашылды. Кеште әртістер мен әншілер дәстүрлі халық әндерін, эстрадалы және шетелдік туындыларды шырқады. Сондай-ақ бұл күні жас әртістер облыс әкімінің атынан пәтер кілтіне ие болды. 50-ші концерттік маусымның ашылуымен облыстық филармонияның әртістерімен жиналғандарды өңір басшысының орынбасары Анархан Дүйсенова құттықтап, облыс әкімінің атынан еңбегімен көзге түскен өнер майталмандарын марапаттады. Мәдениет саласының дамуына үлес қосқан 8 жерлесімізге мақтау қағаз табыс етілді. Оған қоса 2 жас отбасы жаңа пәтерлерге ие болды. Филармонияда ең алғаш рет 2013 жылы осы солтүстік қазақстан облыстық филармонияның директоры Ботагөз Айыпбайдың шақыруымен осы жаққа жұмысқа келгенбіз. Астанадан музыкалық академияны бітіріп, халық аспаптар пәні бойынша. Музыкалық кештің шымылдығы «Легкая кавалерия» операсынан алынған үзіндімен ашылды. Бұл туындыны Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Сергей Имашбаевтың дирижерлық етуімен эстрада симфониялық оркестр орындап шықты. Облыстық филармонияның 50-ші концерттік маусымының ашылу салтанатына көршілес өңірден де әртістер жиылды. Өнерсүйер қауым жергілікті және Ақмола облысы әншілерінің орындауындағы қазақ шығармаларынан алынған үзінділер тыңдады. Ең бірінші, биыл енді осы біздің дәстүрлі әншілеріміз, көптен бір көрінбей жүрген әншілеріміз бүгін сахнаға шығып, осы өздерінің өнерін көрсетпекші. Жалпы биыл біздің мына филармония ұжымы сол өзіміздің жас кезіндегі осы біздің өнер колледжінен білім алып, қазір енді ортамызға қайтадан келіп жүрген сондай жастарымыз бар. Оның ішінде Біржан Ешанов, Ғалымжан Нұрпейісов, Асхат Галиев сынды сондай жас өзіміздің оқушыларымыз қазір ортамызға қайтадан келіп, сол біздің мына филармонияның ұжымын көбейтіп жатыр. Жалпы бұл күні облыстық филармонияның жаңа маусымның ашылуына келген солтүстік қазақстандықтардың қарасы қалың болды. Жыл сайын осындай концерт бола берсін. Мына филармониямыз жасара берсін. Бүгінгі концерт өте қатты ұнады. Екі жақтың оркестрлары да өте мықты. Бақыт Садуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.